Алматыда шахар әкімдігімен түрлі мемлекеттік бағдарламалар іске асырылып жатыр. Соның бірі орны бөлек бақытты отбасы орталығы. 8 аудан бойынша 8 мекеме жеке-жеке қызмет етеді. Сондағы мақсат қаламыздың түкпір-түкпіріндегі көп балалы аналарға демеу болу. Қазіргі таңда мұнда бақытты отбасын көксеп келген аналардың саны 10 мыңнан асып жығылады. Әрі нәтижесі жаман емес. Мәселен, былтыр алып шаһар бойынша 400-ден аса отанасы қайтарымсыз мемлекеттік грант ұтып, жаңа жылдан бері жеке кәсіптерін бастады. Айта кету керек, бақытты отбасы орталығына қарасты іскер ана, анадан қасиет, ақ әлем әлеуметтік жобалары мен тігін цехы жұмысын жүргізіп жатыр. Қазіргі таңда сол түрлі курстар бойынша 1005 ана оқытылуда. Күні бүгінге дейін әр аудандағы бақытты отбасы орталықтары 54 мың анаға кеңес беріп, 29 мың келіншекке құқықтық көмек көрсеткен. Қайырлы күн, құрметті Алматы телеарнасының көрермендері. Бүгінгі біздің шығарылымның кезекті кейіпкері Темірова Айдана ханым. Айдана ханым көп балалы ана. Бақытты отбасы орталығына мен 2019-да курс оқыдым. 2019 жылы курс оқыдым. Айдана ханым бақытты отбасы орталығына келген кезінде өзінің бизнесі тұралап, әрі қарай жалғастыруын, қалай тетік көздерін тауып, бизнесті жолға қою керек екендігі жөнінде жолдасы екеуі білмегендіктен осы бақытты отбасы орталығына келген. Негізінде бізге көп аналар сол 19 жылдан бастап келіп бастады. Ол кезде как раз біздің орталық ашылды. Ол кезде бастау бизнеспен, атамекенмен оқулар басталды. Жаңағы жас кәсіпкер бар, бастау бизнес бар. Сол кезде келген келіншек болды, 4 баласы бар, жолдасы бар, ата-енесімен тұрады осы Алатау ауданында. Айдана ханыммен бірге келдік деп айтар едім. Себебі жұмыс іздеп келіп, сол жерде ол кісі де бізде социальниктерден сұрап жатыр екен, қандай бізде курстар бар, қандай вакансиялар бар, не оқса болады, не істесе болады, ары қарай бұның болашағы бар ма деген сияқты. Сол кезде тұрып ол кісімен танысып, одан кейін осы орталыққа мен жұмыс істей бастадым. Содан Айдана ханымда өзінің осы жерге бірге, былай айтқанда Айдана ханыммен бірге жұмысқа тұрдық. Бірінші Айдана бақытты отбасы орталығына тіркелуге келді. Көп балалы ана ретінде курстарға жазылды. Одан бизнес бастауға жазылып, күшті тігіншінің бірі болып отыр бізде бақытты отбасы Алатау ауданында. Жалпы айтатын болсақ, Айдана туралы жағымды, жақсы әңгімелерді көп айта беруге болады. Оның жаңағы айтқан нәрсесін уақытында орындауы және белгілі бір тапсырманы тапсырсаң, міндетті түрде оны қолма-қол дәл сол кезде уақытылы түп-түзу қылып орындағаны көңілден шығады. Айдана ханымда енді жылу өзім қатты тартам, себебі білесіздер бірге жұмысқа келгеннен кейін бірге келген адамың бір ыстық болып тұрады да, бірге жұмыс жасағандықтан ешкімді танымайсың, кіммен араласатыныңды, кіммен сөйлесетініңді білмегендіктен екеуміз бір жақын құрбы ретінде араласып кеттік. Қазіргі кезде екеуміз сырласпыз деп айтсақ болады. Біреуге сену қазір үлкен қадамдардың бірі. Ол кісі сол бақытты отбасына сеніп барды. Біздің келін осы Алатау ауданының әкімшілігінен сол жақтан барып біліп, содан осы бақытты отбасын 4-5 жылдан бері сода істеп жүр. 3 жылдан бері. Келіні мен далға ұмтылып тұрғызсаң, өзі бұсы қыз. Оған енді қой демедік, рұқсат бердік. Мына оқу оқыды, бірнеше курстарды оқыды. Қандай курс бар болады, соны бәрін оқып алды енді бұсы. Айдананы өмірімде көрмегем. Негізінде былай сыртынан қарап отырсаң, сондай бір қалай айтсам болады. Целеустремленная дейді ғой, бірденкеге жабысса, соны до конца істеп, качественно істегенді жақсы көреді. Сондай бір қасиеті бар, іскерлігі бар. Мен негізінде қалай айтсам болады, біз көмектеспейміз ғой негізінде.
адам өз-өзіне көмектеседі, өзінің қылықтарымен, өзінің іскерлігімен, өзінің жаңағы недеушет упорствосын көрсеткен кезде сен оған одан сайын көмектескің келіп тұрады да. Сыртынан наблюдать істем, өте керемет, тамаша, қолынан шыққан дүниелер өте тамаша. Юнивер вышивкаларын қараймыз ғой, өте керемет, әдемі болып шығады. Моншақпенен брошка жасайды, жаңағы немесе көліктерге вышивкалар жасайды, әдемі-әдемі узорлап. Айдананың жұмыстарының, яғни бәрі ұнайды деп айтсам болады. Көбінесе, қазір бізде білесіздер, біздің қыз-келіншектерге көп қолданатын нәрсе, мына жерде брошкалар бар, иә, кез келген рубашкаға тағып кетеміз, ол жүрекше, көбелекше, өзімізге ұнайтын бір мүсінді алып, соны тоқып берші десеңіз, мысалы Айдана бізге тоқып береді, оның өзі біздің, яғни біздің Айдананың тоқығаны деп өзіміз тағып алып жүреміз. Оның өзі, мысалы, өзіміздің орталықтан тігіп жасап беріп жатыр да. Бірінші бір ай сияқты мындай не тіккен, вышивка тіккен жаңағы оқушылар ғой, сондай әдемі, прям көзге күшті көрінеді, еще жаңағы түстері жарық-жарық әдемі екен. Соны көріп өзімде қатты Айдананың курсына қатысқым келдім, бірақ жұмыс барысы таңертең кешке дейін болғандықтан мен өзім ол курсқа қатыса алмадым. Арнайы станокпен жаңағы кесте тігеді ғой, енді соны бәрін көріп бәрі қуанып, ой жақсы деп Айдананы мақтайды. Енді басқалар да содан көріп үлгі алып, осы жастар оқи берсін, үйрене берген зияны жоқ қой. Сонымен қатар Айдананың қолынан келетін мынау люнивельдік істеген сала өте сол саланың шебері болғандықтан бүгінгі таңда Бақытты отбасы орталығында өзінің білетін өнерін осы ауданымыздың барлық қыз келіншектеріне үйретуде. Ең алғаш кезінде Ақмарал апай мен жұмыстарымды көрді өзімнің. Өзім жұмысымды көрді Айдана, жұмысын қандай жақсы табай, осыны оқытуға курс ашайық деп. Мен өзім таңғалдым, курс ашуға бола ма, ашайық па, ашсақ деп, мен оқыталам деп сөйтіп айттым. Сосын Ақмарал апай маған сенді, ол кісі маған сенгеннен кейін мен сол бір курсқа мен өзім де бел будым. Сосын 2021 жылдың февраль айынан бастап Бақыт отбасында осы курсты беріп бастадық. И за что она берется, все делает на 5 с плюсом. Поэтому как бы она сказала, что у нее есть сертификаты, что она обучалась несколько месяцев. Дорогой курс, вообще люнивельская вышивка, дорогой курс. И она показала несколько своих работ, и я решила и не прогадала. Люнивель кестесін тоқу. Ол французская вышивка. 3 күндік оқу, оның 100 000-150 000. Негізінде өзім солай оқығанмын. 150 000-ға 3 күндік оқу курсын оқыдым. Мүлдем қолдарына біз ұстап көрмеген әйелдер кәдімгідей бір жетістікке жетті, жақсы өнерлерін шығарды. Бұл келіншек кәдімгідей даже может тренинги какие-то проводить у нас в центре. Мы ее поэтому и тренером взяли на работу, так как қолынан келмейтін нәрсе жоқ. Она не только умеет шить, кроить, но она, как оказалось, умеет и очень хорошо умеет преподавать. Люнивельская вышивка. Есть такая вышивка, дорогая. Президент бер-бер жүргой, оқытып, ана тоқымаға тоқып, әгі станоктар алып, әгі кестеті кетін. Соларына біз көмектесіп, жасасып үйден. Соны апарып, со оқушылар, әгі оқытын кісілерге тарқатып, со кестеті кізіп, президент бер сабақ беріп жүр. Оның үшіне ризамыз енді мұған бөл жүргеніне. Айна мен 15-20 елден оқытамыз. Оқытқан аналардың ішінде бізде өз кәсібін бастап, грант алып, осындай шағын жұмыстарын бастап, қазір жақсы бір маман иесі оқытқан аналарымыз бар. Толыққанды сол кісінің бүкіл барлық мамандықтың қыр-сырымен сол кісі таныстырды мені. Қазір өзімді енді ол кісімен тең дәрежеде деп айта алмаймын, бірақ енді өзім мықты адамдардың қатарынан деп ойлаймын. Жақсы адам, өте керемет адам деп естіп жатамыз. Алғыстар өте көп келіп жатады, аналар тағы да жазылғысы келіп жатады. Екінші, үшінші айға тағы қосымша, онымен басқа да аналар болғасын, ол кісілерді жаза алмаймыз біз шын айтқанда. Айдана ханым негізі тігіннен бастаған болатын. Бақыт отбасы орталығында тігін курсын жүргізе бастағаннан кейін ол кісі бір босай қалса, жаңағы бисер тоқы отырады. Мұғалім ретінде өте кішіпейіл,
жаңа қыз келіншектермен жақсы бір уровеньде сөйлеп білетін сонда кішіпейіл келіншек. Профессионал своего дела. Көп 20-30-дан 3-4 рет оқытты ғой, 3 рет оқытып шықты әйелдерді. Олардың бәрі алғысын айтып, рахметін айтып жатыр. Бір ай оқытады әр курсты. Мен міндетті түрде әр курстың жаңағы выпускной дейді ғой. Бір ай, бір жарым ай оқып бітірген кезде сол выпускнойға өзім барам. Сол кезде қыз-келіншектерден эмоцияларынан, жұмыстарына қарап белгілі да қандай преподаватель екен. Мен ең алғаш келген кезде ең ауыр жұмыс менкі болды да. Өйткені құрайлары да түсінсіз болды. И мен өзім түсінбегеннен кейін Айдана тәтеге келдім. Ол кісі өзі ізденді, көріп, маған көмектесті. Шынында да қазір қарап отырсақ, бақытты отбасы орталығындағы әрбір курстар өзге жерлерде кем дегенде 150 мың, 200 мың қаражатқа сатылып жатқан курстар бақытты отбасы орталықтарында су тегін беріліп жатыр. Айдана өзінің жаңа курстарын жүргізу барысында Айданада бір үлкен серпіліс болды. Себебі өзінің айналасындағы жаңағы Алатаудан аналарына үйретіп жатқан тігіндері және әртүрлі тігін ды үйретті және де бисерді аналарға үйреткен кезде Айдана да сол кезде үлкен серпіліс болып, неге мен осыны үлкен бір арғарай грантқа қатысып, өзімді сынап көрмеске деп, сол кезде Айдана өзін қолға алып, бизнес бастауды оқып, қазіргі кезде Айдана өзінің грантын алып, үлкен цех ашып, соны жүргізіп жатыр. Айдана да оқып бітірген қыз-келіншектердің ішінде 3-4 келіншек осы Люневский вышивканы оқып, тігінді оқып бітірген қыздар гранттар алды уже. Айдананың курсына қатысқан 20 ана болатын болса, 20 ананың міндетті түрде 10-15-і осы саланы өзіне қосымша кәсіп ретінде әрі қарай жалғастырып алып кетуі. Бірінші бір грант алды 500 мыңдық, артынан тағы 2 миллион жарымдық грантын алды. Әйелдерге жаңағы тегін цехын қойып, жұмысын істеп, өйткені арендаға үлкен ақша кетеді бізде Алматыда. Сонда бір тегін орын тауып беру мақсат болды. Айдана деген отбасымен жақсы таныспын. 2019 жылы келгеннен бастап ол кісілермен жақсы араласам. Айдана ханымда қазір білесіздер өзінің жеке цехы бар. Өзінің қол астында 10 шақты ана жұмыс жасайды. Бақытты отбасы орталығы арқылы түрлі мемлекеттік гранттарға қатысуға болатындығы жөнінде және түрлі курстарға қатысып, сол курстардан өзінің біліктілігін арттырып, кәсіп ретінде әрі қарай алып кетуге болатындығын естіген Айдана бір күнде де тұрмай, бүгін естісе дәл бүгін жүгіріп келіп, бақытты отбасы орталығынан кеңес алып, бизнес бастау кәсіпкерлік мектебін бітіріп, одан нәтижелі түрде құрал саймандарын алып, өз кәсібін ең алғаш үйінен бастайды. Ең алғаш грант алған кезімде мен қорғауға бардым. Қорғауға барғанда өзім ақ костюм шалбарды тігіп алдым. Соны тігіп алып, комиссияда алдымда тұрдым. Міне, мен осындай тігіп аламын, осындай жұмыспен айналыстым, айналыса аламын. И ол кезде қолдамаған адамдар да болды, мен уайымдадым, бірақ өзіме сенімді болдым. Себебі енді қанша дегенмен өзімнің тәжірибем болғандықтан мен сенімді сөйледім. Сосын маған айтты, сіз грант ала аласыз деп қолдап, сонымен одобрили деп сөйтіп айтты. Сонымен мен қуандым сразу, бірінші очередь енді мен жолдасыма звондадым. Бірінші бір грант алды 500 мыңдық, артынан тағы да 2 миллион жарымдық грантын алды. Жұмысын дамытып жатыр, бірнеше жақсы тігін машиналар бар. Қандай заказ болса да бәрін тігіп, қаржылары, қаражаттары да бар. Айдана алға қарай жылжыды, алға қарай өзінің үмітін өскен жоқ. Мен ұтамын. Бір жақсы қасиеті Айданада мысалы, бір нәрсені істеу керек болса, аяғына шейін апарады. Соны алғанша, соны жасағанша, өндіргенше бір істі аяғына шейін жеткізетін жан деп айталатын едім. Бұрын енді грант деген шын ба, өтірік па дейтінбіз.
Одан ана бірінші грант алды, екінші грант алғанды, на кейін қатты енді қуаныштымыз. Сенеміз әзір. Көп елдерге айтамыз, ана оқу керек, грант алу керек деп. Ана туыстарға, со жастарға айтамыз. Біздің елін құсап грант алыңдар, жұмыс істеңдер деп айтамыз. Сөйтіп, 2020 жылы сентябрде ол кісі бақыт отбасыға өзіне помещение алу үшін көмек сұрап барды. Бақыт отбасынан Ақмарал апаймен танысу арқылы бізге Ақмарал апай көмек жасады. Сол арқылы береке сетеден бізге Алтайға тегін помещение берілді. Кейіннен негізінде бізде тек қана мотивировать етіп, тренингтерге қатыстырып, сосын грант алып беріп жіберу емес. Оның ішінде әйелдерге жаңағы тегін цехын қойып, жұмысын істеп, өйткені арендаға үлкен ақша кетеді бізде Алматыда. Сондай бір тегін орын тауып беру мақсат болды. Үйде тігетін, осы үйде де заказ алып тігетін. Ол үйде ана карантин кезде әлгі маска тігіп, не тігіп, мынандай медицинский киім тіктік, оған мен де көмектестім. Екеулеп тіктік, ақша таптық, жақсы ол кезде. Негізінде тігін саласында жүрген қыз келіншектер карантин кезінде жұмыстары көбірек болды, өйткені одноразовый бахилдар тікті, одноразовый комбинезондар тікті, жаңағы маскалар тікті, оның ішінде жаңағы айданада бар заказдар өте көп болды, сосын бұларда подгонка деген бар, индивидуальный пошив. 20-шы жылдың ноябрінде болған. Өстіп сек ашам деп, ана орын алған екен бір зданияның ішінен. Сол кезденді бекерден құрашпай сол бір құдай тамақ беріп, дастарқан жайып, бата беріп, аштық. Келінге сол батамызды бердік. Тігінді таңдағаным, тігін ұнайды маған. Бала кезімде негізінде маған ұнайды тігін. Тігінді ұнаттым, себебі қыздарыма да соны үйретім келді. Үйде отырғаным өзінде тігінмен айналысқан кезде ол жейтін нанын табуға болады. Есік алдында көршілерімен мен тігінмен айналсам, шалбарыңызды қысқартып беремін, көйлегіңізді қысқартып беремін десеңіздер. Даже бір кішігірім көшеде тұрсаңда келетін халық бар. Айдана ханымда, қазір білесіздер, өзінің жеке цехы бар. Өзінің қол астында 10 шақты ана жұмыс жасайды. Тігін цехында, Айдана Татьяна ашқан цехында жұмыс істейміз 2 жыл болды. Сол кісімен жұмыс жасап келе жатқаныма оқуды бітіргеннен бастап, сол кісімен бірге дамып келе жатырмын. Тігін цехы үлкен болды. Қазіргі істеп жатқан тігін цехім сол жерде. 2,5 миллионға қазір машинкаларымды көбейтіп, үлкейттік. Қыздар көп. Оған қоса бақыт отбасы арқылы мені Ақмарал апай еңбек бағдарламасына барып өтініш қалдырып көрсең болады деді. Еңбек бағдарламасына барып маған молодежный практика арқылы қыздарды беруді өтінішке қалдырған болатын орын беруге. Ол арқылы қазір 3 қызды маған жұмыспен қамту орталығы 3 қызды қамтамасыз етіп берді. Өзі 5-6 адамға официально жұмыс беріп отыр, ол центр занятости арқылы. Общественный рабочий места, молодежная практика деген бағдарламалар бар, еңбек бағдарламасымен. Сол арқылы қазір өзі ғана емес жұмыс істеп, басқа 5-6 адамға да қармақ беріп отыр. Өзгерістер бірінші айтарым осы Алтай бұрын 2 миллион беріп соған машина алып, 7-8 машина қойып, адам алып жұмысын көбейтіп, жан-жақтылы жұмыс істеді. Қазір жақсы крупный заказдар алып істеп жатыр. Мен оны тігінші болғанына ақыл кеңесімді айтамын. Тігінші деген жақсы тігу керек, 7 рет өлшеп, 1 рет кесу керек. Дұрыс жасамай, бір жерін бүлдірмей істеңдер асықпай деп, бәрі ақылымды айтып отырамын. Біз қазіргі таңда спецформа, көйлектер, спортивный киім, классический киім. Барлық бағытта жұмыс жасай береміз. Ательеге қандай жұмыс келіп түседі, швейный цехқа. Сол жұмыстың барлығымен жұмыс жасай береміз. Білмегенімізді тәтеден сұраймыз, ол кісі көмектеседі, үйретеді. Ондай грантқа қазір мен өмірімде мен ойлаған, что менде сондай үлкен тігін цехы болатынын, және де мен сондай тігін цехпен қыздармен басқаратынымды ешқашан. Бас кезінде ол менде хобби болатын. Балаша 3 қызым болғандықтан 3 қызыма мен тігін мәселесін үйретіп, қолөнер жағын үйреткім келген, сол себепті ғана мен осы ісімді бастаған болатын.
ол хоббим қазір үлкен бір ісімен алып кетті. Айдана деген отбасымен жақсы таныспын. 2019 жылы келгеннен бастап ол кісілермен жақсы араласам. Айдан татен жолдасымен де жақсы таныспыз. Ол кісі өзінің қарындасындай қарайды. Көбінде сол кісіге қарай сенем мен. Өйткен айдан тате кейде жұмыста болады. Былай істе, былай істе деген кезде болады. Штабы Нұрбақтаға сенем. Кәдімгідей. Ал ата-енесіне келсек, ол кісілер де күшті кісілер. Енді бір жағынан ата-енесінің де жайлылығы және ата-енесінің керісінше Айдана ханымға да өздерінің қолғабыстарын беріп, бала күтімінде өзінің кеңесін беріп, қызындай құрметтеп отырған ата-ененің де арқасында. Былайша айтсақ, өзіміздің атам заманнан келе жатқан ата мен ене, келін мен ененің арасындағы бір әдемі үйлесімді, әдемі бір үнсіздіктегі байланысты бір қазақи иісті осы Айдананың отбасынан көруге болады. Кемпір мекеміз сол пенсиядамыз, сол балаларды бағып қағып отырмыз, келін мен балаға жұмыс істесін деп соларға нені бердік, жұмыс істеңдер істеңдер деп. Қазір сол еңбегінің арқасында жұмыс істеп жақсы қызмет етіп жатыр. Қазір таптұрыс көп, келін үйде тұрмайды, ертеңерде кетеді, түн ішінде келеді. Бала шағаны кемпіріміз екеміз бағып үйдеміз, десятқа апарамыз, алып келеміз. Мотивацияны, сенімділікті көп балаларға болсын, жалпы бір баласы бар анаға болсын, екі баласы бар. Бірінші кезекте ол отбасы, бала шағасы, жолдасы. Жолдасын тіремесе, жолдасын сөзбен болсын қолдамаса, ешқандай тірлік жасауға ол адамның құлшынысы болмайды. Жаңағы өзіміздің қазақтың ер азаматтарына бір мақтаныштай қылатындай бір жігіт күйеуі, өйткені сондай іскер, ананында істеп, нанында істеп, ақшасын тауып, жан жағын реттеп отырған жігіт. Ең бастысы әйеліне қолдау көрсетіп отқан ер азамат. Не істесең де, қай жағынан болса да, мен саған поддержка берем, қасында болам деген ер азамат сондай мықты. Тиын тебенің бәрі біздің қалтада. Балаларым баққаннан кейін бізге береді ғой ақшатының бәрін. Келіндікін аламыз, енді балаға тиіспейміз, келін бізге әкеп береді бәрін. Жұмысқа кеткен кезде бізде менде балаларда мамамыз бен папамыз қарайды, жолдасымның мамасы мен папасы. Ол кісілер үлкен қызымнан бастап, осы ең кіші балама дейін келін болып түскенмен 10 жыл болды. 10 жылдың ішінде сол кісілер қолдау болып келе жатқан кісілер, сол кісілер. Бала қарау қазір оңай емес. Бір баланы таста кетудің өзі, ол кісілер даже ауылға кеткеннің өзінде бір күн баланы қалдыратын жер таппай қалып қиналып қалатын кезімізде болады. Ол кісіге қарап мен өзім таң қаламын, что мен кейін болашақта қандай ана боламын дегендей ой келеді. И мен де осылай Айдана тәте сияқты болғым келеді. И бірақ менде қорқыныш бар, өйткені менің болашақ жарым қандай адам болады, маған мотивация бере алады ма, мені қолдайды ма, и мені осылай жұмысқа жібере алады ма сеніммен. Былай айтсам, екеуі сондай бір мықты семьяда кәдімгідей бой түзейтіндей жастарымыз, жап жас қыз келіншектеріміз сондай үлкен жетістіктерге жетіп жатқандарына өте қуаныштымын өз басым. Енді бұл жерде 2 жыл бұрын ешқандай цехы ештеңке болмаған келіншектердің бірі ғой. Қазір енді бұл келіншекте цехы да бар. Ол жерде тегін тұрып, жаңағы жұмысын істеп жатыр, кейіннен магазин ашып алды. Егер де жолдасым демелмесе, мен білмеймін шынымды айтсам. Ол сенеді маған кәдімгідей. Ол даже енді бұрын біз жүргеннің өзінде ол маған көмектескісі келетін, осындай ателье ашып, подгонка ашып, мен өзім вообще мүлдем сенбейтінмін. Ол кезде студентсің, жаңадан бітіргенсің, қалай ол деп. Бірақ ақырында ашып, көмектесіп, ең бірінші машинкамды жолдасым алып берді сол. Машинамен авиалогымды. Жан жақтан уже проблемалар көбейген кезде, жан жақтан қысым түскен кезде, уже қолдаушылар азайып бара жатқан кезде болады, барлығын тастай салғың келеді. Переломный момент болады. Кейде болады. Мысалы, мен қазір бақыт отбасында оқуға сабақ беремін әйелдерге, тігін цехыма барамын, арада үйге келемін, үш жақта бетіп жүресің да, кейде шаршап кететін уақыттар болады. Жұмысқа келесің, жұмыста бір техникалық жұмыстар тоже бір кішігірім бір нелер болады, мәселелер болады.
адамдар мен жұмыс жасайсын. Сол себепті шаршаған кездер болады. Мен жолдасыма даже талай айтатын, болды мен бәрін тастаймын. Үйде отырам. Маған карьера мен отбасын таңдаған кезде, енді отбасында да жолдасын кейде ренжуі мүмкін. Ата-енем ренжуі мүмкін. Олар енді сол кісілердің қабағына қараймыз, ол үлкен кісілер. Сол кезде мен бәрін таста кеткім келеді. Сондай күйзеліске түскен кезде Айдана тәтеге отбасы мотивация береді. Жолдасы сенім білдіріп отыр ең бірінші. Үйіндегі ата-енесі, балалары, балаларының болашағы үшін ол кісі мотивация алады. Мысалы, көпшілікпен жұмыс істеген кезде тұзды сумен шайнауға тырысамын душ қабылдағанда. Немесе бетімді салқын сумен жуамын міндетті түрде шүрек кешкісін жатар алдында. Жаман энергиям бәрі, жаман негативтің бәрі осы сумен кетсін деп. Қыздармен кейде біз паркке барамыз, табиғатқа шығамыз, сол кезде жаман шүрек жерді басып жүруге тырысамын. Себебі жаман энергетиканы әйел адам бойындағы жаман энергияны жер алады деп естігем. Соған сенемін өзім, қалай істеймін. Үйге келген кезде ол кісі барлығынан шаршаған кезде бетін суық сумен жуып, шөпте жалаңаяқ жүреді көп әдеттерінің бірі. Жаман эмоцияның бәрі сол затпен қалып кетеді дегенде. Айдана негізі өзі өте восприимчивый келіншек. Адамның айтқан мнениесіне, несіне өте қатты переживать етіп, сөйтіп кезде көзіне жаста алады. Бірақ сонда айтып, если за твоей спиной кто-то что-то говорит, значит, ты впереди, Айдана. Ты, значит, больше их делаешь. У них, значит, времени много, а тебе что-то плохое говорить. Деп, мотивировать это. Осы уақытқа дейін сондай поддержка беріп келдік. Бүкіл коллектив Айдананы өте қатты сыйлайды. Іскер, өзі сондай стройненькая, абарық келіншек, бірақ істеп атқан тірлігі үлкен-үлкен. Сұлулық жағына өзгеріп, өзінің бет әлпетіне, шашының үлгісіне, киім-кешегіне күшті қарап өзгеріп жатыр десем болады. Негізінде көп өзгерістерге әкелді ғой. Бақыт отбасы орталығы арқылы адамдармен жұмыс жасауды үйрендім. Біреу саған риза болса, өзің рухани байсың, ішкі дүниең прям енді жақсы сезімде боласың да. Өзіңізге қосымша кәсіп ретінде ала алатын саланы тегін түрде беріп жатқан орталыққа бақытты отбасына неге келмеске? Неге осы курстарды өздеріңіз өтіп, және қосымша қаражатты тауып, сіз де отбасыңызды, кәсібіңізді бірге алып жүрмеске? Егер де осының кілтін білмей жатсаңыз, міндетті түрде бақытты отбасы орталықтарына келіңіздер. Егер сіз де қиын жағдайда жүрген әрі көп балалы ана болсаңыз, экранда көрсетілген нөмірге хабарласыңыз. Жаңа өмірге деген алғашқы қадамыңызды бақытты отбасы орталығынан бастаңыз.